Атырауда Жібек жолы тұрғын үй құрылыс кооперативіне 3 миллиард теңге салым салған тұрғындар баспанасыз қалды. Жаңа үйге қоныстанамыз деп төбелері көкке жетіп жүргенде құрылыс аяқсыз қалған. Тұрғындардың шағымы бойынша өткен жылы тергеу басталыпты. Сол уақыттан бері қамауда болған кооператив иесі жақында үй қамаққа шығарылды. Шешімге наразы жұрт бүгін облыстық соттың алдына жиналды. Бұқараның базынасын әріптесім Қымбат Дайырғызы тыңдап келді. Облыстық сот ғимаратының алдына жиналған тұрғындар 2020 жылы Жібек жолы кооперативіне жиынтығы 3 миллиард теңге салған. 2 жылда қоныс тойын тойлайсыңдар деп уәде берген компания жұмысты бастамай жатып тоқтатыпты. Содан бері сергелденге түскен жұрттың бүгінде шыдамы таусылған. Біздер осы үйге аша салған кезде бізге бүткіл условия бәрі жасап береміз. Ешқандай не документтеріңіз бәрі дұрыс деп соған сеніп біздер салдық. Кейбір адамдар осы үйді аламыз деп, үйлерін сатып, балдардың болашағын ойлап, бүткіл тапқан ақшасын бәрін, от үйді бәрін соған жинап салып не істеп отқандар қазір қаңғып жүр. Компания басшысы Ербөлек Сардарбековтың үстінен былтыр 90 айында тергеу басталған, содан бері изоляторда болған азамат жақында үй қамаққа шығарылыпты. Тұрғындар бұл шешімге түбегейлі қарсы, бұқараның қарсысын қалтасына басқан алаяқ қамауда отыруы тиіс дейді олар. Сейчас его отпустили под домашний арест. Это означает, что күдікті деп танылған азамат алаяқтық бойынша 9 ай қамауда отырды. Енді оны үй қамаққа шығарып жіберіп отыр. 180 адамның ақшасын қалтасына басқан адам неге үйде отыруы керек? Біз бұған түбегейлі қарсымыз. Әкімдіктегілер компанияның құрылыс жүргізетіндей құжаттары әу баста түгел болған жоқ дейді, бірақ тұрғындардан шағым болмаған соң тиісті шара қолданған жоқпыз дейді. Алайда қазір инвестор тауып құрылысты жалғастыруға әзірміз деп отыр. Есть несколько потенциальных инвесторов. Күдікке ілінген компания нысан құрылысын жүргізу үшін жауапты мекемелерден рұқсат алмаған. Тұрғындар тарапынан кейін бізге де шағым түскен жоқ. Облыста құрылысты аяқтайлатын потенциалды инвесторлар бар. Біз әкімдік тарапынан соны қамтамасыз ете аламыз. Алайда ол үшін ең алдымен соттың шешімі шығуы керек. Шамамен 30-40% ғана дайын тұрғын үйдің құрылысын әрі қарай кім жалғастыратыны сот шешімінен кейін белгілі болады. Оған дейін өзге бөліктер жарамсыз болып қалмаса әрине. Пәтерден пәтерге сабылып шаршаған жұрт мәселе шешілмесе, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың алдына барудан тайынбаймыз деп отыр. Қымбат Дайырғызы, Әзілхан Уахитов, Атамекен Бизнес, Атырау.